Тангенстің мәндері бізде осы түзуде орналасқан минус тұбырасты үш дейді. Минус бір мұна жерде болса, минус тұбырасты үш осы минус бірден асып кетеді. Шамамен мұна жерді белгілейік, минус тұбырасты үш. Енді бізге тангенсіміз кіші дейді, сонда минус тұбырасты үштен ұстап астын бояймыз. Енді осы нүктемізді шеңбердің бас нүктесімен қосамыз. Енді осы белгілегенге байланысты шеңберден белгілесек, қасымдағы нүкте осы кішкентай бөлігі боялады. Ашық дөңгелек. Енді нақты 0 градусымыздың өзі тұр, шеңбердің бағыты қазір бола кетеді. Мәндерін анықтасақ 0 градустан төменге кетіп қалдық қой, сонда біз қазір теріс градустармен жұмыс істейміз. Енді бізде тангенс минус тұбырасты 3-те тең болатын градусы, ол бізде 60 градус. Ал біз астыға кеткендіктен минус пи бөлінген 3 болады, минус 60 градус. Ал мына жер бізде минус пи бөлінген 2. Бірінші жауап, но екіншісі. Енді бізде аргумент толықтай жазылады, тиісті болады. Минус пи бөлінген 2 қосылған пиен, минус пи бөлінген 3 қосылған пиен. Енді 2x қала тұрады да, минус пи бөлінген 6 арғы жаққа плюс болып өтеді. Сонда плюс пи бөлінген 6, минус пи бөлінген 2 болады біріншісі. Ортақ бөлім 6, мына жерге 3-тен барса пи азайтылған 3 пи, ол бізде минус 2 пи. 2 мен 6 қысқарса, минус пи бөлінген 3 қалады. Минус пи бөлінген 3 қосылған пиен. Енді келесін есептесек, плюс пи бөлінген 6 болып барады, минус пи бөлінген 3 болып тұрарлық жерде. Ортақ бөлім 6, жерге 2-ден барады. Сонда пи азайтылған 2 пи, ол бізде минус пи болады. Сонда минус пи бөлінген 6 қосылған пиен. Енді x-ымыз осы жерде қалады да, 2 арғы жаққа бөлініп барады, сонда минус пи бөлінген 6 қосылған пиен бөлінген 2, минус пи бөлінген 12 қосылған пиен бөлінген 2. Болды, осы біздің жауабымыз болады. Сонда біздің жауап екінші болып тұр екен.